Армысыздар, жас бала жаңа өркен жайған ағаш тәрізді. Сондықтан баланы ерте бастан сүйіспеншілікке, адалдық пен ізгілікке баулу керек дейді халқымыз. Өйткені адамгершілік қасиеттер адамның мерейін арттырып, мәртебесін көтереді, жан дүниесін рухани байытып, өрісін кеңейтеді. Олай болса, өсіп келе жатқан жас буын адами құндылықтардың бастауы, қайырымдылық пен мейірімділік сияқты қасиеттерді қалай түсінеді екен? Мұны Алматыдағы нөмірі 176 мектеп гимназиясының 8-ші Д сыныбында өткен өзін-өзі тану сабағынан көретін боламыз. Дәрісті жас маман Нуриддин Қаламқас Нұрлыбекқызы жүргізеді. Сәлеметсіңдер ме, менің сүйікті де сүйкімді оқушыларым. Сәлеметсіздер абай. Бүгінгі көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Ал ендеше бүгінгі өзін-өзі тану сабағымыздың жақсы өтуі үшін біз қандай ережені сақтауымыз қажетпіз? Енді осы 5-ті ережесін кім айта қояды екен? Ернұр, айта қой. 5-ті ережесі бұл тәртіп, талап, тыныштық, тазалық, татулық. Жақсы, Ернұр. Ал енді сабағымызды үй тапсырмасын тексерумен жалғастырайық. Енді үй тапсырмасына сендерге сүйіспеншілік елінде тақырыбында эссе жазуға берілген. Үй жұмысын кім орындады? Айсұлтан. Сүйіспеншілік елінде. Сүйіспеншілік деген не? Бұл сені бұл әлемнің бар жақсылығына, жарқын да бақытты болашаққа итермелейтін сезім. Шіркін, барлығы сүйіспеншіл болса ғой. Елестетіп көріңіздерші. Бүкіл әлем бір-біріне мейірімді, тату болар еді. Мұндай тамаша болашаққа жету өте-өте қиын болып тұр. Бірақ бұл мүмкін ғой. Сол себепті біз осы болашақ үшін үлкен үлес қосуымыз керек. Сүйіспеншілік адам бойындағы ең жақсы қасиет. Барлық нәрсенің бастауы сүйіспеншілікте. Егер біз бір нәрсені сүйіспеншілікпен жасасақ, жақсы нәтиже болады. Себебі сүйіспеншілікпен жасалған дүние ешқашанда жаман болмайды. Сүйіспеншілік жақсылықтың кілті, бақыт өмірдің кілті. Сүйіспеншілік қайырымдылыққа апарады. Қайырымдылық деген көмекті қажет етушілерге берілетін сүйіспеншілік пен нақты көмек. Қайырымдылық адамның асыл қасиеттерінің бірі. Кісінің айналасындағы адамдарға деген ықылас көмегімен адамгершілік қарым-қатынастарын білдіреді. Рахмет оқушылар, бүгінгі үй тапсырмасын барлықтарың өте жақсы орындап келіпсіңдер. Олай болса, бүгінгі біздің жаңа сабағымыздың тақырыбы қайырымдылық жөнінде болмақ. Ең алдымен барлығымыз дәйек сөзге назар аударсақ. Оны бізге кім оқиды? Қайсар оқи ғой. Риясыз сүйіспеншілік қайтарымды талап етпейді. Махатма Ганди. Енді дәйек сөздің мағынасын кім ашып бере қояды екен? Арсен. Бұл дәйек сөздің мағынасы адамдардың сүйіспеншілік көрсетуі мен дұрыс әрекеті жасауында деп ойлаймын. Қазіргі заманда адамдардың көбісі жағдай жоқ адамдарға қарап менсінбей өтеді. Бірақ жаңа ашылған адам міндетті түрде оған жақсылық көрсетіп, сүйіспеншілігін білдіреді. Менің ойымша, мұндай әрекеттер көбейсе, адамдар бір-біріне мейірімді болады. Менің ойымша, адам қандай жақсылық істесе де, ерте ме кеш пе сол жақсылық өзіне қайтып оралады. Бұл жерде үлкен немесе кішкене жақсылық деп ешқашан бөлінбейді. Бұл жерде қандай ниетпен істегеніне байланысты. Мен бұл дәйек сөзде осы жайлы айтылған деп ойлаймын. Мен бұл дәйексізде түсінгенім, адамдар бір-біріне мейірім төгіп, сүйіспеншілік танытса, барлық әлем татулықта өмір сүреді. Керемет, өте жақсы оқушылар. Бүгінгі дәйексіздің мағынасын барлығымыз жақсы аша білдік. Ендеше, бүгінгі сабағымыздың әңгімелеу кезеңіне кезек берсек. Бүгін мен сендерге өмір сүрудің ең жақсы жолы атты аңыз әңгімені айтып беремін. Шағын ғана бір ауылда орта жастағы бай ауқатты бір кісі өмір сүрген екен. Ол ақ көңіл, жайдарлы болғандықтан оны ауыл адамдарының барлығы жақсы көріпті. Бір күні ауыр науқастанып, бұл дүниеден өтерін сезген ол, артында қалған үш ұлын қасына шақыртып алып, үшеуінің біреуі барлық мүлкімнің иесі болады. Мирасымды соған қалдырамын. Ал енді менің дүние мүлкіме қайсың лайықты екенін білу үшін мен сендерге бір-бір доллардан беремін. Осы долларға сендер бір зат сатып алыңдар. Кешкісін келген кезде осы заттарың менің бөлмемді толықтай жабуы керек. Шартым осындай. Ұлдары әкелерінің сөзін естіп болғаннан кейін тапсырманы орындауға қалаға аттанады. Кешкісін әкелерінің қасына келгенде үлкен баласы: «Досымның шаруашылығына барып, екі қап сабан сатып алдым», деді де қаптарын ашып, сабанды әр тарапқа шаша бастады. Адамдық парыз бен борышты жоғары қоятын өзін-өзі тану пәнінде оқушылардың жеке көзқарасын білу үшін терең мағыналы әңгімелер ұсынылады.
олар баланың дүние танымын байытып қана қоймай, шәкірттердің ойлау қабілетін де дамытады. Тақырыптың мазмұнын ашуда ұстаз бен оқушылар арасында жалғасатын пікір алмасулардың да тигізер ықпалы зор. Ал енді оқушылар, бәріміз әңгімені мұқият тыңдасақ, бұл әңгіме не жайында? Кім айтады? Әкесі өмірін таяп қалған сезіп, үш оның ішіне мирасын қалдыруға мұрагер іздеп, оларға тапсырма береді. Тапсырма барысына тек қана үшінші ұлы ғана тапсырманы орындап қана қоймай, қайырымдылық жолдарын көрсетіп, әкесін көңілінен шығады. Жақсы. Енді өмір сүрудің ең жақсы жолы сендер үшін қандай? Кім жауап береді? Мен үшін ең жақсы жол қайырымдылық қасиетін жоғалтпау. Себебі қайырымдылық қасиеті адам бойындағы ең асыл және маңызды қасиеттердің бірі. Қайырымдылық сен айналаңдағы адамдарға деген ықыласың және қарым-қатынасың анық көрінісі болып табылады. Мен үшін өмір сүрудің ең жақсы жолы адамдар бір-біріне адал болу керек, шыншыл болу керек, және де әрқашанда көмек керек кезде қол ұшын соза білу керек. Жақсы балалар, дұрыс әрекетпен айналаға жарық шашу жолдары қандай, қалай ойлайсыздар? Кім айтады? Егер де адам басқа біреуге көмек көрсетсе, оған ризашығын білдірсе де, білдірмесе де өзін жақсы сезінеді. Көбінесе үлкен кісілердің жақсылық істегені балаларға жақсы ықпал етеді. Мысалға алатын болсақ, ата-ана. Мен өз ата-анамнан үлгі аламын. Үйде мен ата-анам не істесе, мен де оны дұрысына қайталаймын. Сондықтан істеген ісімізді шын жүректен, таза оймен, қайырымдылықпен істеу керекпіз. Сонда әлемді өзгерте аламыз деп санаймын. Ал енді балалар, сендер осы ұлдардың орнында болған кезде $1 қайда жұмсар едіңдер? Мысалы, менде осындай көлемде ақша болса, мен оған алма терегін сатып алып, саябаққа апарып отырғызатын едім. Себебі алма терегі ауаны тазартады және келген адамға өзінің жемісін береді. Мен осы ақшаға тамақ сатып алып, үйсіз жүрген жануарларға беруші едім. Мен сол мөлшердегі ақшаға қарт кісілерге сыйлық алып қуантар едім. Жарайсыңдар оқушылар, барлықтарың сұрақтарға ашық еркін жауап бере алдыңдар. Ендеше бүгінгі сабағымызды шығармашылық жұмыспен жалғастырайық. Оны біз топ-топ бойынша орындаймыз. Қайырымдылық жасасаң, қайырымын өзің көресің дейді дана халық. Қайырымдылық адам бойындағы ең ізгі қасиеттердің бірі. Адамдар бір-біріне мейірімділік танытып, қамқорлықты қажет ететін жандарға қол ұшын созу арқылы жақсылыққа қадам бастайды. Мұны бүгінгі сабақ барысында қайырымдылық туралы ой бөлісіп, тақырыптан түйгендерін өздерінің шығармашылық жұмыстары арқылы жеткізіп отырған оқушыларда жақсы түсінеді. Біздің топқа қайырымдылық тақырыбы бойынша постер салу керек болды. Бұл постерде бір ересек адам жағдай жоқ әйелге сол кеп беріп тұр. Сол кезде біз мынаны түсінеміз. Әр адам қайырымды болу керек. Көмекке мұқтаж адамдарға көмек көрсету керек. Егер бәрі қайырымды болса, бәрі бір-біріне мейірім шуағын түгетін болса, сол кезде ғана біз бақытты өмір сүре аламыз. Яғни күнделікті өмірде қайырымдылық пен жақсылықты орындай жүре, қанша тірі жан сізге алғысын білдіретінін ойлап көріңіз. Сіз байқамасаңыз да, жақсылық әрдайым қайтып келеді. Біздің топқа қайырымдылық туралы өлең шығару керек болды. Мен өз өлеңімді оқиын. Сен құрметте оны, түсіндің бе қарағым? Ол ақшаға сатқан жоқ, тізеден кесіп аяғын. Еріккеннен де ұстап жүрген жоқ, қолындағы ұзын таяғын. Оған қарап, күліп өтпе, түсіндің бе бауырым? Түрі қандай болса да, оған көмектесу сенің парызың. Сүйіспеншілік көрсету ұмытпайық ағай. Біздің топқа қайырымдылық тақырыбында сурет салу тапсырмасы берілді. Бұл суретте көріп отырғаныңыздай, қайырым сұратын адамдарға көбісі көмектеспей өтіп кетеді. Ал оның арасынан бірақ та қол ұшын бере алатын адамдарды табылады. Сондықтан да адам баласы жан дүниесіндегі қайғыны түсіне білу қасиеттерін нығайтып, шынайы өмір сүру білу қажет. Өте тамаша, жарайсыңдар оқушылар. Бүгінгі шығармашылық жұмысты өте жоғары деңгейде орындап шықтыңдар. Бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, Абайдың Гөтерінші қара сөзінде нағыз жүрек ісі ол рахымдылық, мейірбандылық және әртүрлі істе адам баласының барлығын өзіне тартып, бауырым деп, өзіне ойлағандай оларға да болса игі еді деп бекер айтылмаған. Осылайша біз барлығымыз басқа адамдарға мейірім шуағын төгіп, қайырымдылық жасайтын болсақ, онда біздің жүрегіміз рухани байи түседі. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымызды әнмен аяқтасақ. Көктеметін көркесі.